Индира Расылхан дүркіретіп той жасады. Отағасының 40 жасы, олының тіляшары, кішкентай қызы Раянаның сау кесері. 90-ау сөзінің тоқетері Индира бір оқпен бірнеше қоянда атып өлтірді. Маған той бергеннен көрі, концерт жасағаным оңайрақ болып көріне той деген енді қиын шаруа екен. Әрине оңай емес. Мен бұл тойға бір жылдан бұрын дайындалдым. Қонақтардың тізімін бір жыл бұрын жасалып қойған болған. Той жасардың алдында бір 2-3 ай бұрын сол тізімді аштық. Тізімде мына достары бар. Асқар мен Индираның отбасында үлкен қуаныш болып жатыр. Кішкентай Раянаның шын жүректен бір жас туған күнімен құттықтаймыз. Жақсы тілектерін арқалап келген ағайындардың тілектерінің барлығы қабыл болсын деп. Олар 2,5 берді. Бұл Жанболаттың тойына келген сыйлық туралы Сырымбеттің сыры. Индираның тойына да меломандықтар құр келмеді. Қалтамыз қаншалықты жұқарып жатқаны, мен бұны қалтамыз жұқарды деп айтпаймын, себебі шын көңілімізбен, шын ниетімізбен, осындай бауырларымызға, әпкелерімізге шын ниетімізбен алып жатқан сыйлықтарымыз. Болашақ атқамінерлерді тәрбиелеп отырған Гүлнұр мен Ақбота да осы кештен табылды. Қазақтың бесік құда деген салтын естеріне салдық. Соған оны ойланбаппыз әлі. Негіз бар ғой, мына хит тебе бар ғой. Адамның миына кірмейтін бір идеяларды ойға салады да. Болды, енді бүгін түнде ойланамыз, кіммен құда боламыз. Тойдың басты себебі тұсаукесу рәсімі Бағдат Самединоваға бұйырды. Осы мен Алматыға бірінші рет келген кезде менің осы әнші болуыма себептігін тегізген де сол кісі. Сол кісінің пысықтығындай мен қызым пысық болса екен деп. Сол кісінің аяғының жеңілдігіндей менің қызымның аяғы жеңіл болса екен деп. Бағдат апай тұсауын кесті. Мен жетектедім, білем жапты. Қатты шаршап тұрған көрініп тұрған шығар. Иә, асылық жігіттердің шаршайтын жөні бар. Олар тойдың барлық қызметтерін өзара бөліп алған. Менің мойнымдағы осы тойдың мынау әуелетіп әнін салып жатқан аппарат болған, сосын светтерді қою болған. Жан жақтан қонақтан келетін достары бар, соларды қарсы алып жайғастыру деген сияқты. Негізінде екеуміз бөліп алған жұмысымыз сол болса, қалған жұмыстың бәрі мынау Әсеттің мойнында болды шынымен. Бұл қуаныштың нүктесі емес, той тойға жалғасады дейді әнші ханым. Мен енді бұдан кейін бар біраз уақыт демалып қаламын деп айта алмаймын. Асу тобымен бірге дайындық осыдан ары қарай басталып кетеді деген үлкен үміттемін. Арасындағы ең кішкентайы мен да. Мына екеуі шал болды. Осы екеуінің біреуі бастайын деп жатыр жақын арада. Үйленуге тырысамыз. Ең бірінші куәгерлерінің бірі өздеріңіз боласыздар. Иә, асулықтар сөздің жібін осылай ағытты. Тіпті үйлену тойларына да шақырып үлгерді. Әйткенмен жігіттер, асықпаңыздар. Өйткені Индира Расылхан айтқан той ол емес. Келесі жылда негізінде жеке өзіміздің концертімізді пландап отырған, жоспарлап отырған жөніміз бар. Асу тобымен бірге. Жоспардағы кеш туралы біздің арнадан бірінші болып біле аласыздар. Ал біз әдеттегі ұжым атынан Индира Расылханды құттықтаймыз. Өзге өнер иелеріне де жұғысты болсын дегіміз келеді.